Қойнау Кенгетұлы Қызылорда облысы инвесторға кенде емес. Тек тиімді тетіктерді сауатты түрде іске асыра білу керек. Биыл аймақ 230 миллиард теңге инвестиция тартуы тиіс болса, жоспарда 240 миллиард теңгеге асыра орындады. Ал келер жылғы меже 586 миллиард теңге. Өңірлік кеңесте осы мәселе төркіні таразыланып, жаңа жобалар таныстырылды. Инвестор тарту және инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша өңірлік кеңесте бірнеше жоба иесі портфеліндегі жоспармен бөлісті. Мәселен, жаңа қорғандық кәсіпкер құс фермасын салуды көздеп отыр. Келер жылдың қыркүйегінде өндіріс орны толық іске қосылмақшы. Бүгінде тиісті дайындық шаруалары әзір, деді өз кезегінде. Шыны керек, бүгінде ел ішінде құс етін тұтыну жылқы, сыйыр, қой етінен еселеп артық. Себебі де түсінікті. Қанаттылардың келісі төрт түліктен бірнеше есе арзан. Қысқасы, қол жетімді. Ал шиелілік кәсіпкер құс фабрикасын кейіткісі келеді. Жалпы біздің өңірде қанаттыларды бағып күтетін маман жоқ екен. Оны осы істің барысында байқадым, дейді ол. Бүгінгі таңда 20 мыңға тауық құсын күтіп, баптап, тәулікке 15-16 мың жұмыртқа өндірілуде. Осы құс шаруашылығын ары қарай құс басын көбейтіп, жұмыртқа өнімдерінің санын жоғарылату үшін қаржылықтарына банкте несие алу әлі күнге дейін қиындық туғызып келеді. Мақтағыз бен мысық секілді бітпейтін әрі бері жүріс. Аймақта айна өндіруді Дана Кварц серіктестігінің жетекшісі Мамадияр Қадырбеков ойға алыпты. Өндіріс орны шыны зауытымен іргелес болуы тиіс. Сол мақсатқа 5 гектар жер сұрап отыр. М0 маркалы шыны керек. Айнаның бір шаршы метрі шамамен 1,5 долларға шығады деген есебі бар. Республикада айна өндірісі жоқ. Біздің өңірден ашылып жатса, құба-құп. Ал шиеледегі баласы ауысқандық кейін орнының қаратақта таста автоклавты өңдеу жобасы ілгерілемей тұр. Жобаға жауапты фирма балауса, жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Андрей Кузнецов қажетті қондырғыларды жеткізу мерзімі кешеуілдеп жатқанын, Канада мен Австралиядан пандемияға байланысты тиісті мамандардың келе алмағанын, Лондон қор биржасында ваннадий бағасының 4,5 есе төмендеп кеткенін алға тартты. Облыс әкімі өз кезегінде тау-кен комбинаты құрылысын ендігі кейінге қалдыра алмайтынын, бұл мәселе бойынша құзырлы министрлікке ұсыныс беретінін айтты. Айтпақшы, биыл облыс 230 миллиард теңге инвестиция тартуы тиіс болса, оны 239 миллиардтан астам етіп орындады. Келер жылғы меже 586 миллиард теңге. Бұл деген сөз іскерлік потенциалды күшейту қажет. Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры және екінші деңгейлі банктер жүйеліде нәтижелі жұмысын көрсетуі тиіс. Айнұр Тоңшыбаева, Бөгенбай Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.